Жол жағдайы халық қалаларының қадағалауында. Бүгін сенаторлар Астана-Теміртау автомобиль жолының жаңғыртылу барысымен танысты. Биыл жалпы осы мақсатқа мемлекет 302 миллиард теңге бөлген болатын. Қаржының жартысынан астамы игеріліпті. Мердігерлер болса, сапаға ерекше мән берілгенін айтады. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Бір топ депутаттың бүгінгі жұмыс күні бұрынғылардан өзгерек. Галстуксыз сенаторлар таң сәріден қызметтік көлігін автобусқа ауыстырып, Астана-Теміртау тасжолының жай-күйімен танысуға аттанды. Бірден ат басын жұмыс қызғызға айнаған аумаққа бұрды. Ал мердігерлер межені мерзімінде бағындырып, мемлекет қаржысын жоспарлы жұмсап жатқандарын айтып, жарыса жөнелді. Әрине, біз ұсыныстарымызды айтып жатырмыз. Бұл ең алдымен осы жобада жұмыс жасаған жаңағы мердігер компаниялар қызметкерлеріне еңбекақыларын жалақысын уақытында төлеу, салынып жатқан құрылыстың сапасына бақылауды күшейту, жол бойында орналасатын қызмет көрсету объектілерінің құрылысын салу. Сарыарқа төсі 9 бағыттың 9 қан торабы. Астана мен Алматыны жалғайтын күре жолдың көлдеуден өтуі қалалар арасында алыс-берісті арттырады. Бастысы, төрт жолақты тақтайдай тегіс асфальттың арқасында тас жолда талқандалған тағдырлар азаяды. Президенттің жарлығымен нұрлы жол бағдарламасы бекітілген. Сонымен осы бағдарлама бойынша бізде 11 жоба бар. Ұзақтығы 7000 шақырымнан артық, 2-де 4 триллион несіне бағасын бекітілген. Қазіргі жұмыс бізде жүріп жатқан олына Астана-Теміртау, Алматы-Қапшағай, Қапшағай-Талдықорғанда, одайымна Астана мен Өскеменнің арасында жұмыс істеп жатырмыз. Биыл мемлекет қазынасынан жол жөндеу жұмыстарына 302 миллиард теңге бөлінген. Оның 60% игерілді. Ел бойынша 30 мыңға жуық адам жұмысқа жұмылдырылған. Қазір Астана мен Теміртау бағытында құрылыс қарқын алған. Мұнда жолдың салынуы мен сапасына 5 мердігер компания жауапты. Халықаралық стандарт бойынша бетон қатпары 21 сантиметр, ал асфальттың ені 11 метр болуы тиіс. Бұл бағытта жолдың құрылысы 2014 жылы басталды. Бетон жабындысы халықаралық стандартқа сай. Сондықтан кез келген ауыр көліктердің салмағына шыдас береді. Жолдың құрылысы толық біткесін көліктерге сағатына 140 шақырымға дейін жылдамдықпен жүруге мүмкіндік болады. Астана-Теміртау жолын жаңғырту жұмыстарының жартысынан көбі біткен. Жоспар бойынша 2016 жылдың аяғында автобан тапсырылуы тиіс. Асқарбек Қазанғап, Ерлан Наурызбаев, 24 кезет, Ақмола облысынан.